15 май халықара ғойле күні боларақ белгілі бұтілі. Ғойле институты өз қиметлерін соқлы олды ма? 21-ші ғасырда тотар ғойлесі құрыға ниетлеген ешлер нәрсеге тоянырға тиеш. Эфирда тояну нұқтасы тапшыру сүйді Венера Айтова. Есенісіз. Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызды түймелер шыда жеткіре аласыз. Ешге басып келеш өгізіні, қызылға басып келеш мәу өгізіні. 1993 жылда Бірлешкен Милетлер Ұйымының Генерал Ассамблеясы тарапынан болдырылған әлгі бейрамның мақсаты ғойле проблемаларына кең жәмәғатшілікні жәліп ету бола. Әлгі бейрам енді 20 жылап көп күні илләрде бейрам етілі. Һәм мұхтарым қонақлар, әлгі сұрау һәммәгізге дә болар. Ғұмән 20 жыл ішінде ғойле проблемалары өзгерді ме? Нинди проблемалар үстелді? Қайсыңыз башласаңыз да ала. Әгер де проблемалар болмаса, мұндай күн белгіленмес еді 93 жылдан берілі. Демек, ғойланың функциясы өзгерген, түрлі елде. Біріншіден, ер білен қатынның вазифасы өзгерген. Әлік қатынғанан бірей-бір күтілсе анда, үйде әшілеу анда, қайбір башқа шартлар, еркәләу фәлән тіген деп айтса, яки ер ақша кетірсе, қазір башқаша бит, ашау бақытлыдан. Яратқан кіші олар көңілді, яки башқа шыға шыға көрі. Иратлар декрет, қай шығырған кен шылай бет қазір? Хәм бүтін дүниеда да ғойла кризисқа кіре деп мен аяшлар етай. Мен бақыслашам әлбәтті, лекен әйтелер, ғойла үлікі ғойла бітті енді қазір башқа шыға оласа дейдер, қойсы бірсі бүтіне зағысыз ғына тұра. Ғойла ол дәулетке де керек, милетке де керек. Мен шушы татар конгресі вакилі боларақ айтам енді, бұл ғойла қазір ең бірінші планға шықты деп ойлаймын, һәм бик кризис тағы да күшейеді деп ойлаймын, чөнки милләтнең язмышы шул ғойләгә бәйләнгән. Ғойлә әйбәт ғойлә ясау, әйбәт балалар тәрбияләү, үрешетү һәм күп балалар үрешетү зур проблема була. Шуңа күрә халыкара җәмәгатьчелекнең бу көнен бик хуплап, үзебезчә тракотта укытып бирергә кирәктер безгә ди. Нинди проблемалар калды, нинди проблемалар өстәлде, мөхтәрәм кунаклар? Ашау бәхетледән, ашау бәхетледән, акчаны хатын-кызда таба, әйбәтләп алып кайта, күбрәк табып кайта кайсаңда. Менә бит, Лилә апа килешмәде, рәхмәт. Килешмим, чөнки бәхетледән түгел, мин үзем 4 бала әнисе буларак, мин ашага һәр вакыт үзем пешерәм. Мөмкинлектән килеп, һәр бер хатын-кыз менә калса. Мин карт буйдаклар ишенең генә әйтәм инде. Кемнәр ише? Карт буйдаклар. Мөхтәрәм кунаклар, без әле глобаль проблемалар хакында сөйләшик. Монда бит әле тамакна түгел, шулай да глобаль проблемалар аның белән тоттан. Венера ханым, менә безнең татар милләте ул гаиләдә сакланып калуы гына кала. Безнең милләтебез ике канатлы милләт. Аның берсе ислам әхлагы, икенчесе милли рух. Менә безгә, әгәр дә без гаиләләребезгә менә шушы ике канатның да кирәк икәнен кертәләбез икән, ике канатның да мөһим икәнен әниләребез белә икән, безнең гаиләләребезнең проблемалары әзәячәк. Элек гомер-гомергә татар хатын-кызлары, алар эш аты гына булмаганнар. Алар гаиләне саклап калганнар. Аларның билимле булулары сыралган, аларның иманлы булулары сыралган, аларның тәрбияле булулары. Тәрбияле, иманлы, яни кеше, ул инде акыллы балалар тәрбияли. Демәк, нигездә сез хатын-кызны гына аерып әйтәсез беренче чиратта. Нигездә гаиләне саклап калу, милләтне саклап калу хатын-кыздан тора. А менә килешмәде Гөлбаш. Кыз эш аты булып калды, һәм әле кайткачтан и аты да булып тора. Күпчелек шулай. Менә бит, чөнки хатын-кыз җилкәсенә бик күп хәзерге заманда менә минем буыныма хатын-кыз җилкәсенә бик авырлыклар туры килә. Чөнки ирләр бик ялкауланды хәзер. Менә мин гомумән алганда әйтәм инде. Хатын кызга гына бөтен әйберне иеп, гаиләне саклауда да хатын кыз гына булырга тиеш түгел. Минем фикеремчә, ир кеше дә гаиләне саклар өчен тырышырга тиеш. Хәзер күбрәк гаиләләр ирнең читтә йөрүенә дә хатын кызны гаеплиләр, гаилә таркалса да хатын кызны гаеплиләр. Мин былайрак уйлыйм, гаиләне саклап калыр өчен ул шушы кешеләр гаиләдә тигез мәхәббәтле гаилә күрергә тиешләр. Тигез канат белән үскән бала, әтисенең, әнисенең мөнәсәбәтен күргән бала үз гаиләсендә дә бу җылылыкны саклый. Әгәр дә ул аны теге гаиләдә күрми икән, ул берничә тә гаилә кора алмый. Ул аны булдыра алмый. Менә бала былай гына ирсез генә бала тапкан хатын-кызларның балалары белән класста, сыйныфта минем кызымның бар, менә күренеп тора инде. Әтиәнеле балалар икенче төрле тәрбияле, менә алар инде ул кызлар инде башкача юлдан йөри торган кызлар да булырга мөмкиннәр. Шуңа күрә иң мөһим роль ул мин әле болай дип тә уйлыйм, әби бабай, кайната, кайнаналар да роль уйнарга тиеш. Кай вакытта тормышта төрле хәлләр була, һәр якка да үз баласы кадерле.
мине әниләр яқларға мүмкін, иремне әтиләре яқларға мүмкін. Шуңа күрә яшьләрнең тормышына бик кысылмыйча гына, матур гына киңәшләр бирсә, бәлки гаилә саклана. Коллегамның сүзен җөпләп, мин гаиләгә әби бабай крем ул. Нәрсә ул гаилә? Ул ялгыз хатында бер балалы ул гаилә. Аннан соң больницаға барсаң, менің мысаулыққа операцияға рұқсатын қатыннан алар. Әті білен әнеге де ғазиз, олар қысылырға қақы бар мәзірі, қал білірге сұрарға қақы бар. Бұшынан да сұраулар бек бұл. Бұл проблемалар өзі езіп кіріп кетті қазір, бұл тала башлады. Қазірет, ғойле институт өз қиметлерін соқлап қалалды ма? Қойсыларын жүйабыз? Бұл бек глобал, әм бек ауыр сұрау шыңлықта. Біз тарихтан қарайық, қошан 70 жыл дәуірінде бар бір динні әзірек бітіріп, башқа түрлі Терле тәрбие булган иде. Хәзер хәтта яшьләр арасында кемдер балаларны японча тәрбияли, кемдер башкача тәрбияли, һәм ул мәсьәлә бик авыр. Чөнки монда менә бөтенегез әйттегез, һәм бөтенегез дөрес әйтәсез бит. Һәр бер кеше гаилә нәрсә ул, кем гаилә ул? Хатын да гаепле, ире дә гаепле. Чөнки гаиләнең башы бар, гаиләнең муены бар. Һәм безгә менә ничек әйткәннәр безгә шушы тарихыбызга кайтырга кирәк. Әби бабайларыбызга аларның даурында ничек булган, аларның даурында да нәкъ шул ук мәсьәләләр чыккан иде. Әти әни дә кысыла иде, әби бабай да кысыла иде. Һәр берсе үз баланы яклый иде. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля безгә ярдәмләрен бирсен, бәрәкәтләрен бирсен. Һәм шиң менә балаларыбызга шушы тәрбияне биреп, балаларыбыз бәхетле гаиләне кырсыннар. Менә статистик нигезендә карасак, җәмәгать менә мәчетебездә дә шушы гаиләне кыру үзәге бар. 30 яшьлек, 35 яшьлек, 40 яшьлек җигитләребез, кызларыбыз килә. Менә 40-ка хәтле иленмәгәч яугә чыкмады. Акыллы булган яхшы гаиләләрдән шулай бит, күбесе шулай бит. Без әле әлеге темага әйләнеп кайтырбыз. Әйдәгез бер видеосына карабыз, гәнәр дәвам итербез. Минем уйлавымча, гаилә төшенчәсе үз кыйммәтен югалтты. Яшьләр үзенең мөстәкыйллеген югалтырга курка. Шуңа күрә гаиләдә берәр нинди конфликт яки берәр хәл килеп чыкса, алар гаиләгә тотынып тормый. Гаиләне караганда иң мөһиме мәхәббәт. Мәхәббәт булмаса, син кешегә юл куя алмыйсың. Менә мәхәббәт бөтен юлга, нишәгә әйтәм, бөтен юзакка башкыш гаиләдә. Мәхәббәтең булмаса, менә шул бәгелдән соң аягаласың инде. Мәхәббәткә генә алданып, мәхәббәткә генә ышанып, бүгенге көндә яшьләр гаилә кормый. Яшьләрнең хәзер анда балаларда нидер уртак мөлкәт тә тота алмыйм. Уртак шөгыльләр булганда гына, уртак кызыксынулар булганда гына гаиләне тотып тора була. Менә инде 21-нче гасыр гаиләләрендә түземлелек кимеде. Бераз гына низак яки ызгыш талаш килеп чыкса да хәзер аерылышабыз дип тотыналар. Интернетның тискәре йогынтысымы бу? Әллә инде балаларны хәзер бик иркәләп, соклап үстергәнгәме? Менә әниләребездән, әбиләребездән менә үрнәк алып, менә бераз түземлерәк буласы иде. Шулай булса, Гаилә институты үзенең кыйммәтен 21-нче гасырда да югалтмас иде. Сакира, вы килешәсезме? Тулысынча килешәм, алдагы эксперт белән дә, менә сюжеттагы кешеләр белән дә тулысынча килешәм. Ләкин тулысынча дип әйтеп булмый, чөнки теге мәхәббәткә генә корып гаилә корылмый ул. Гаилә миңа калса үзенең кыйммәтләрен югалта килә менә 21-нче гасырда бигрәк тә, чөнки ничек дип әйтим, мәктәпләрдә махсус дәресләр булырга тиеш миңа калса. 7-нче сыныфтан 8-нче сыныфларда гаилә үзенчәлекләре дип әйтим микән, гаилә кыйммәтләре балаларга менә шушы балаларга аңлайышлы рәвештә оештырылган методик укулар булырга тиеш. Аны галимнәр уйларга тиеш миңа калса, мәгърифәт өлкәсендә эшләүче кешеләр, депутатлар, законлы рәвештә бу әйберләрне кертеп. Менә чөнки кешенең бәхете күп белеше шуннан тора бит, шулай бит, һәр кешенең бәхете. Аннары беләсезме, менә гаилә корырга ашыкмаучылар саны күбәйде менә бу очракта. Менә минем якыннар арасында да менә 31-32 яшьлек егетләр өйләнә алмый. Өйләнә алмый, теге тормышта урнаша алмаганына да түгел. Менә мин үземә тиешле яр таба алмыйм дип җавап бирүчеләр бар. Хәзер чөнки Тәләпләр зурмы? Тәләпләр зур. Нәрсә белән бәйле? Социаль мәсьәләләр бик кыюгына берничә тапкыр әйләнеп ташлый. Әйе, социаль мәсьәләләр белән бәйле әйбер. Менә кеше без Ремзил абый, менә сез яшьрәк вакытта сез миннән дә алырак тулай торакта яшәгән кешеләр бит инде. Хәзер бөтен шартлар үзгәрде, заманалар үзгәрде. Тулай торакларда тар бүлмәләрдә азапланып яшисләре килми. Яшьләргә хәзер кирәк әйбәт шартлар. Шундук менә өйләнгәндә ул. Ипотекага квартира алган егетләр һәм кәләшләр, кияүгә чыккан кызлар бик күп.
Олар тұрышылар, матурлар, оқылылар, квартирлары бар, кеуге шығалмайлар. Яқын барушы да йоқ. Татарстан Фәнер Академиясының ғойле хәм демография үзәге жетекшісі Флюриль Дарханова хәзір республикада яңа түзілген 5 ғойленің 1-2 ой ішінде 4-сі ойрылшады. Мұның сәбәбін ол башқа проблемалар білен бір реттен кризис стандарт көре. Мына бір яқтан қарасаң, ілікте бит совет шырында да мына бой яшаушылар ол қадар болғандыр деп ойламаймын. Әбилер уақытында да ол қадар болғандыр деп ойламаймын. Не үшін сол уақытта айырылушылар озырақ болған, мұхтарам қонақлар? Мұны нешік аңлатырға болады? Жеңіл қарайлар. Мына ғайле құрғанда, Венера, ғайле құрғанда жауаптылық деген әйбір тұрында бірінші орында ойларға керек, һәм жауаптылық деген әйбіріне көңілге саларға керек. Әзірлік керек. Білдірәм енді туған тігі проблемаларыны қамандашыл қатын қыз иратқа, ират қатын қызға бір-біріне тіштіп еміне шындай мұғалемеде қорау болса, шынан да ол тарқала ғойлы. Нешіктір аны ол қайбір ғойлыдан дедір кризисный моментлар деп әйтігінде бұлмай қалмайынды ол. Шыңа күр аны нешіктір өткәрі жіберге керек. Мұнда ікісінің де үліші бікті қыз кіріге тиір. Илья Муллағалиевінің де Закир Шабанның да фикірі білен келішем, оларың айтқан сөзінің осылы тәрбие жетмей туғаннар. Тәрбиелі болмай қазіргі яшыларын, яки тәрбиелі білмейбіз, яки тілемейбіз. Интернет, һәм башқа тұрмыш, мұл тұрмыш, оқша, шынды әйбірлер көбірек тәрбиелі. Әйтірге керек, бұл екі жыршығада барын файдаланып, әбет біздің жырларымызда әти әнені зұрлаған, әнені зұрлаған, туғанны зұрлаған, сыңы кәшіні, апа сыңыл, көп мәжірларымыз бар. Шынында жырғау ең ғазиз әйбірлер шыға, демек бұл әйбірлерге көбірек те иқтибар етерге, бәлкі аңнатырға керектер, бәлкі мәктепте жырлатырға керектер. Демек бұл жырлар әм башқа біздің журналистикасында мұғайын жетмейдір, комментарийлар жетмейдір. Жады ғайлы балаларыбыз білен. И мына өзіміз концертлар қойып бердік, чөнки анда біздің ерлеріміз де қатынаша, яңа туған балаларыбыз да қатынаша. Бүтін 20-21-22 кіші біз жиылдық енді 5 ғайлаймы. Жеткіресіміз келді. Теге халық балалар білен болғаштын, бекәлі аңнап та бітірмей. Балалар ғына түгімінде ғайленің қиметлілігі, мына шу мінәсәбәт, мәхәббәт, ер білен қатын арасында бүтін проблеманы, бүтінісін мына шушы жырлар аша біз аларға шешіп беруге тырыштық. Традицион ғойле қиметлері бүгін олар нәрселер сам. Мына шының қоқында сәрші бізді дауым тұрмыз рекламыдан соң бізден айырылмағыз. Татарстан Яң ғасыр каналда Тойяну нұқтасы тапшыру. Біз дауым етебіз реклама кетір алдынан традицион ғойле қиметлері қоқында сәрші башладық. Мұхтарам жемайт, нәрсе сұңғыл традицион ғойле қиметлері бүгін? Традицион ғойле қиметлері бүгін ол ең бірінші тұғырлық. Тұғырылық, жауаплылық екі яқтан да өзіңнің вазифаңның үстіңе үкілегенсің екен, сен білерге тиіш. Ират вазифасында, қатын-қыз вазифасында жауаплылықтан қашмау, жауаплылықтан тұйу, әм ол өзің үстіңе алған бұрышларына өтерге. Тірек болу бір. Тірек болуңа бір-бірге. Аннары бір-біріңе ел қоя білу. Ең мүхиме. Юрғанны өзіңе тіңгене тарту түгіл, керек вақытта ел қоя білу. Міне мұнсы бік ауыр мәселе. Шынки біз... Ап көбік сілай Закир Шахман. Бір сөз айтып ұлмайды. Шынды дұрыс ақылы сөзлер шынанда. Шынки біз эгоистлар. Біз бары тек өзіміз тұрындағына ойлаймыз. Ағайлы ол, ғафу етігіз, ол бір заттан ғана тұрмай шыңа көре. Аның балалары бұла бітәлі. Сұлай ғам, ең мұхимы, мәне әлігі проблемалар келіп шығында, көбі шырақта қатын қыз білен ират арасында ұзы шуға да бәйлілер. Хәм көп кіне ғойлы экспертлары фикірін ше, мәне олар бірақ ұстары ел дейлер, ғойлы системсы іскірді дейлер, хәм түп сәбәпіне де нәқіне эмансипация білен де бәйлілер. Келешесімі, Мүлеш апа? Мәне мұның эмансипация білен келешем, ол бар, қазір енді қатын қызлар иратлар білен тегіз дейіп, өзлерін хисителер. Бір вақытта да қатын қыз ират білен тегіз бола алмай. Бұ бірден, қатын қызның, мәне, милетінің нинді екенін қатын қызға қарап білгерілер. Мәне, қатынлар нинді? Шынды милет. Әміне, біргіне сөз әйтіп бітірем. Әміне, қатын қыз, мәне мұнда айтадар, иратлар начар, бұлар начар дейіп. Әуіл начар иратларыны біт әнілер тәрбиелі. Мені үйленішкен вақытта тұйда шығып, анда 4-6 сағат нұтық тұталар, отаналар. Балам мұндай бол, балам сұң.
Аны баланы кичкене вакыттан иретерге керек. Ират, ират урнында. Энди вакытта соң дисе. Ул вакытта соң. Ират, ират урнында. Хатын кыз урнында булырга тиеш. Әтиени булырга. Ул бер вакытта да, бер кайчанда үзгәрмәячәк. Әгәр дә хатын кыз бәхетле булыйм дисә, бары бер хатын кыз булып калырга тиеш. Балалар тәрбияләргә тиеш, ирен хөрмәт итәргә тиеш, ә иратны, хатынны хөрмәт итә торган иратны әниләр тәрбияли. Тагын хатын кызга барып Я хотел бы сказать, Тілінде ұныттыра, баласы білен ұрыша сілеше башлы. Бік көп ғайлелерді. Татар ғайлелерді шәһәрләшкән милләтебізді анды яманшир бік күшлі. Не қызды? Хәм мұна шушы ата-аналары татар ғайлелерінің барып мәктепті татарша ұқытмағыз, еге бересі бар дейп баралар. Чынанда татар китабы да сеніфі жерға да қиын. Проблемы бар мұнда? Ремзіл абы, не қызды? Қотнаш никахлар озырақ торқала деген шындай статистикада бар. Олар, демек, түптенірек ойлап іші ету білен бейлі мі бұл? Әлі бошында оғырлық құру білен мі қазірет? Яшақтаға гармоналық хис білен ғына яшау бірге шанмеймі бұл қалға. Олай түгілу. Иллега жеткәш әркім өзінің мәшіндің статистикаға. Алар қотнаш никахлар алар бар бір әти әнелерінің қаршылықлары білен бейлі. Онда хишіксіз, қаршылықсыз бұла алмай. Шуға көре алар, мен ақылса, мәжбүр сақланырға, нешек тіп етім, алар да иммунитет күшілерек бұла, сақлану иммунитеті. Сады факторларға да ешқынай бейлілер, мен әйтіп кеттік Татарстан Фәнер Академиясының ғойлы хам демографик өзегі жетекшісі фикірінше де кризис білен де бейлі, иқтисады факторларына екінші жақтан қорасаң, Швеция, Америка Құрама Штаттары кебек олға кеткен иллерді де ойрылышылар көп бет. Міне, не қызы кризислы уақытларды бәйттік, бірінші 12 айда 3,7% екен. Бірінші 2 елда 16%, 3-4 елда 18, 5-9 ел 28. Ең көп ойрылышылар 5-9 ел ішінде бұлай екен, шушы кризис уақыт. Хәм 19 елда бойынды ұзақ ежаушылар 22%. Міне, кризис уақытлар, ауыр уақытлар қар ғойледе боладыр. Шылай бет, кім көрінсе де, көрінмесе де, онды идеал ғойлер болмайдыр тегі ауырлықлар сызғына ежауші. Міне, нешік оларыны ұзырға? Юл қуябілерге керек. Анарысын айтам еш міне, екенінің де бір түгел бір нұқтаға қарау керек. Ол бұла енді, ол біттін жерде де, біттін ғайләді де бұла. Қазіргі заманда бігірек те ол, тегі олдауыш мәғлюметлер қырдан бәрелер дегенде. Мәмелекін, мұна шыл қаманда дұрыс еттіріп, қой вақыт тегі әйтелер іш, бұалар үшін ярамын, мәселен, анда өткен еллар үшін ярамын, дебінде ме, олай да түгіл, олар үшін де, хәр бір нәрсені үлшуға салып, жіктір мұна олға ұмытылырға керек. Салқын ақыл біләшті әйтірі бұл үштәлі бәкірді. Қой вақыт мұна өтіп кете, шыңды кризис моменті. Жәдір вақыт өткеннәсің, өйлесің, әй Аллам, алайда мен шыл вақытта шылай ішлемеген мін дейіп, ұйлап құйған шақлар бұла. Шыңа көрі бұл бітін ғайләді де бұла тұрған қал. Шыңа өткеріп жіберіген әкен. Ия, мұна сенің дұрт балаң бар. Шул балаларыны әм бітін ғайләді бірінші орынға құйсаң, бұл айырлылар, дұрақылықлар әтілі шетке кетәрі келді. Мен тәжірибеден шығып шуна айтасым келі, интуицияға шанырға керек. Интуиция ғайләні сақлап қалу яғында бары бір. Міне, менім ұшырақта, мәселен, нендеген әуәзғият болмасын, нендеген не дәрежеде сауыт саба шылдырамасын. Иде бары бір мәселені шешу юлларын үзілеу. Менім тарафтан, Гүлісті тарафынан да, ғайләді қар вақыт бір-біріңі аңларға тұрышу, бір-біріңі қаршы келу бұлар. Оңды сөздер, ұғымы сөздерінде, Закир абай, әмінен енді дәшмей қалу ма ол, екінің бөлмеге шығып кетеу ма, нәрсе әшілеу? Дәшмей қалу алтын деген мәкәл бар бейд. Кімдір бейді әйті әмінен сөйләшірге керек дейлер, қой бір кішілер керісінше дәшмей қалу. Қой вақытта сөйләшуінің мәңнәсі болмай, сөйләші болмай қой вақытта. Тұнышланырға қалай. Шыңа көре дәшмейше қалай. Қылқына да бітәлі, қылқына да қағыла.
нинди кеше, нинди темперамент. Дұрыс екенін білеміз, ләкен аны өтеу қиын күресін. Шулай шул, шоған көре бік көплер бар күшіде 50 ел анда алтын тұйларын өздірмей бет, шулай бет. Не ешін біздің татарлар, мұна шушы мәселеде өрнек көрсетмей, не ешін көбірек бала табырға керек, яқшетіп милли тәрбия берек, тілге үйретесі бар, жырға үйретесі бар, шығырләмей біз шушы айбірге, шушы айбірге, шушы айбірге, шушы Канондар ғайләдә миңа нық ұшы, мәселен, әнді Құр'анда көп күне әйбірлер, қатын-қыз білен иратыны... Қатнаш ғайлә болса, атеист болса, яки әтиянесі гүнді тәрбей білмас, бір мәсел ол мүсілман деп сонар... Милли ғайлә тұрында сөйлем. Милли ғайлә тұрында сіз бар, әді ғызәлі бір видеосыма қара бұлсық. Милли дегенде, нәқ мұна шушы мезгілді бір видеосыма қара бұлсық, әлі нар давам етіріпіз. Италияда ғойлілер байрамы барлығы тұрында білер меген ғымымен шекленем әйтерге. Әнелер, әтелер байрамы бар, құрметлілер зұрлап өткерелер, ғойлі байрамын мұнда өткермейлер. Аның сөбебі де бардыр енді. Құқатын қыздары карьера ясылар, ерлер әтенелері білен еші, үсләрі шиста, томақлары тұқ. Ғойлі қору тұрында ұйламайлар, рәсмі рәуште никахлану тұрында, бала тұбу тұрында ұйламайлар. Бюрократия имеш, нары ғойлінің екінші ағы да бар бид. Айрылсаң, бік қибатқа түші. Мені шынды фикір, мұқтарам, жаман. Европада, ғымен дүниада түрлі ғойлілер бар бид енді. Анда бид, бүтінне, мені, Римзилавы, Европада бид енді өсмір баланы 15 яшында мұстақил рәуште үйінден шығарып жібәрелер, әтиянилері. Демек ол мұстақил, демек ол... Оларға ерзен бір кезден ғайләгіне де законнаштыралар енді, неше тәсі енді. Мұны, шынанда, мұнда әлбәтті әйтіп кетірек... Юған, яқшы ақпарада бар, мен қалсам. Мұнда түрлі үйлерді түрлі шәй, әм ұқтақ проблемаларда бар бітәлі, ғайлә проблемалар, бұл қолыға ғара ғайлә күні. Ғымен статистик мәліметлерге қорағанда 67% айрылышының сәйіпшілері қатын қызлар екен, әміне 50 яштен ұзғаннан сыңынды иротлар көбірек сәбәп шейкен. Бірінші келіп, демек, айрылышуға, бірінші адым яғысы. Нәрсе білен бәйлі де бөлесіз? Бошлар кете, портая бошлаға. Бошлар кете, әмір. Нечінде бәйдің. Тұрға керек. Портайға шкересін сәбет, ғайланы сақларға керек бетін, дірім зір әбай. Кризис вақытларын қорады, ғаз бет статистика. Біз түрлі фикірлерін ете алабыз, әлекен бар дейін, бар статистика, қайсылар тегіз баралар. Шоған көрі ішін мұна портайға, іштегі шәшілер оғара, шайтан өсвәсі әйті деп әйтелер ме? Шайтан ләнәт Аллах әлейханын бет инзур дәрежесі нәрсе, оларға инзур сауап, әгер де ол ғайланы юққа шығара. Шоған көрі мұна статистик негізінде, біріншіден ол бірінші yılларына, онлары мұна бір 5 yılдан сын, онлары бір 10 yılдан сын, онлары мұна уже теге ақ шәшілер бар болғаш, өсвәсі әйті әм шушы ғайланы юққа шығарға тұрыша. Әлбәті мұна дұрыс әйтілер, башлары кетемі, нәрселер, шайтан түрлі-түрлі матур әйбірлерін көрсете башлай, шоған көрі шулардан ерағырақ болайық. Хәм дұрыс әйттегіз шулық сәбәпләрі, біз жәмәт, қайтик әти әнилерге, біз әти әнилер өз балаларымызны, қызларымызны қыз етіп тәрбиелік, жігітлерімізні жігіт етіп тәрбиелік. Шенке мұна, бітірініңіз әйттегіз, тұйда нәсихат әйткенде қызым шындай бол, мұндай бол деп, әйтулер файдасыз, әгер де біз аларыны өстіргенде жігіт етіп, ау қыз етіп өстірмәдік. Ой, мұқтарым қонақлар, бәхітлі ғайлә сырлары негізін хақында біраз сөйлесе болсақ еді, оның негізі неден ғибарат деп ойлайсыз, Милеш апа? Бәхетлі ғайләлер... Бар мұл сыр, міне, бәхетлі ғайлә сыры. Бәхетлі ғайләнің сыры, ол бір-біріңі оңлап, бойында бір-біріңі оңлап ешәу. Оннан соң бәхетлі болу үшін кіші, екінші кішіні де бәхетлі етерге тұрышырға дейш. Бір кішігіне бәхетлі боладымын. Міне, біздің татар милетінің бік матур сөзі бар. Нәсіл. Нәсіліңдегі бүтін кішіні қасіретке салып, айырылу. Нәсіліңдегі бүтін кішіні қасіретке салып, өзің начар юлда еру. Ол ұят боларға дейш. Әміне кішіден ұялмау. Нәсіліңнің кім екенін білмей. Ата-анасының кім екенін білмей. Бір өзіңгіне яратушы иғайыслар, олар бір қойшанда бәхетлі болалмайлар. Әміне бәхет түшінчесі ол, көмек түшінче. Мен бәхетлі, менім янымдағылар да бәхетлі, оның янындағылар да бәхетлі. Шул вақыттағына бәхет бола. Сәкір әбі, біз қатын-қызлар фикірін ешіттік, әлбәтті енді дұрыс болмасы тапшырубыз ақырында иратлар фикірінде ештірмәсі әкінде бұл. Бұлсынша келішем, Милеша ханым білен, чүнкі бар тек ақыллы кішілер, ақыллы зат иелері
гайләне бәхетле итә ала миңа калса. Чөнки мәхәббәттән бер-береңә булган башка бәйләнешләр белән бергә акыл белән эш итәргә кирәк. Бер-береңне хөрмәт итеп, ихтирам итеп, кабатлап әйтәм. Юл куеп, бер-береңә юл куеп, ул аңлашылып торган чакларда да. Гомумән, гаилә турында әйткәндә, Берләшкән Милләтләр Оешмасы бик дөрес һәм урынлы менә шушы елны игълан иткән, шушы бәйрәмне, көнне игълан иткән. Безнең илебездә дә, Россиядә дә гаиләне саклап калу, яклау өчен эшләр алып барыла дәүләт күләмендә дип әйтергә кирәк. Шул ук ана капиталы булсынмы, социаль ипотекалар һәм башкалар, демографик вазгыятьне үстерү буенча программалар эшләп килә. Шуңа күрә гаиләләр күп булсын иде, гаиләләр нык булсын иде. Тамашачыларыбызга да чын күңелдән гаилә бәхете теләп, сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.